Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін әдебиеттік оқу сабағы 61-ші сабақ тұз тіршіліктің нәрі. Бүгінгі сабақта мәтіндегі ақпаратты үлгі кестеге саласыңдар, қажетті ақпараттарды тауып оқисыңдар. Бірінші тапсырма, сұрақтарға жауап ізде. Түрлі түсті тұз бар ма? Түрлі түсті тұз жоқ. Екінші сұрақ, тұзды пісіріп жеуге бола ма дейді. Тұзды жеке өзің ғана пісіріп жеуге болмайды, ал тамаққа қосып пісіруге болады. Тұзды суға салса не болады? Тұз ериді және суға ащы дәм береді. 1 килограмм тұз ауыр ма? 1 килограмм мақта ауыр ма? Әрине екеуі тең, өйткені екеуі де 1 килограммнан. Келесі екінші тапсырма, түсініп оқы. Тақырыбы тұз. Қазір көптеген тамақ өнімін басқасымен алмастыруға болады. Ал тұзды ештеңемен алмастыра алмайсың. Тұз болмаса, адам ағзасында зат алмасу бұзылады. Әрбір тіршілік иесіне тұз қажет. Тіпті малдарға да арнайы тұз беріледі. Жер қойнауында тұздың қоры жеткілікті. Елімізде тас тұзы ертеден бері өндіріледі. Жер астындағы тұзды алу үшін терең шахталар қазылады. Ондай тұз қабаттарының қалыңдығы кейде 1,5 километрге жетеді. Жер астында жатқан тұз нығыздалып, қатты затқа айналады. Оны тас тұзы деп атайды. Тұзды кеуіп қалған көлдің түбінен де, тұзды көлдерден де өндіреді. Машина тұзды көлдің суын сорып, оны буға айналдырады. Сөйтіп, тап-таза аппақ тұз алынады. Ары қарай үшінші тапсырма, ізден. Сұрақтардың жауабын мәтіннен тауып жаз дейді. Бірінші сұрақ, тұз қайдан өндіріледі? Тұз көлдің түбінен және тұзды көлдерден алып өндіріледі. Екінші сұрақ, тұз қалай өндіріледі? Ең алдымен машина тұзды көлдің суынан сорып алып, оны буға айналдырады. Сөйтіп, тап-таза аппақ тұз алынады. Төртінші тапсырма, тұзды баспа, тұзды төгіп шашпа дейді. Тұз бұл бізде тағам, сондықтан оны басуға болмайды. Сонымен қатар тұзды бейберекет шашуға да болмайды. Тұз төгілсе, ырыс төгіледі, ас азаяды деген. Сонымен қатар тұзды жерге төккен адам сол тұз кеппейінше тұз сияқты ауыр тағдыр кешеді деген ырым бар. Ары қарай зертте. Үйдегі ас тұзының қаптамасындағы жазумен таныс. Кестені толтыр. Үйдегі ас тұзын аламыз және сұрақтарға жауап береміз. Тұз қалай аталады? Тұз ас тұзы деп аталады. Тұзы қандай? Ақ. Салмағы қанша? 1 килограмм. Тұз қайда өндірілген? Жер астынан, немесе Арал қаласынан деп айтуға болады. Құрамында қандай заттар бар? Қатты заттар және йод бар. Тұздың дайындалу мерзімі, тұздың сақтау мерзімі, қалай сақтау керек? Құрғақ жерде сақтау керек.